қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бұл шығарылымда қазақ жастарының неліктен шетелге жаппай кетіп жатқанын айтамыз. Неліктен қазақ жастары шетелге оқуға кетеді? Шетелде оқу Қазақстаннан қашып, әлемді көргісі келетін жастар үшін сәтті билет. Кейбір мәліметтер бойынша жыл сайын 100 мыңға жуық студент шетелге оқуға кетеді. Нақты санды айту өте қиын, жай ғана ресми статистика жоқ. Қанша адам елден білім алу үшін және қай елдерге кеткен? Қазақстандықтардың студенттік көші-қоны қауіпті, себебі олардың көпшілігі туған жеріне оралмайды. Түлектер дипломнан кейінгі мүмкіндіктерге азғырылып, Қазақстан экономикасының құлдырауына тойтарыс береді. Шетелдік жоғары оқу орындарының студенттері журналистке эмиграцияның басқа себептері мен алдағы жоспарлары туралы айтып берді. Жаз бұрынғы орта мектеп түлектері мен олардың ата-аналары үшін дәстүрлі түрде ыстық уақыт. Талапкерлердің кейбірі ұлттық бірыңғай тестілеуден сүрінбей өтіп, мемлекеттік грантқа қол жеткізсе, енді біреулері шетелде оқуға құжат жинап жүр. Қазақстандық жастар батысқа, тіпті СНГ елдеріне көптен бері қарайды. Өкінішке қарай, Қазақстанның ғылым және жоғары білім министрлігінде де, ұлттық статистика бюросында да шетелдегі студенттеріміздің саны туралы нақты деректер жоқ. Сондықтан көптеген сарапшылар ЮНЕСКО деректерін пайдаланады. Олардың айтуынша, шетелге оқуға баратын қазақстандық студенттер легі жыл сайын артып келеді. Егер 2011 жылы мұндай студенттердің саны 43 мың болса, 2017 жылы шамамен 90 мың адам болды. Сонымен қатар, басқа деректерге сүйенсек, 2016 жылдың өзінде 102 мың қазақстандық студент шетелде білім алса, оның 86% Ресей мен Қытайда болған. Және ЮНЕСКО-ның 2017 жылғы соңғы қолжетімді статистикасы. Оған сәйкес, ол кезде шетелде 83,5 мың қазақстандық студент білім алған. Қытай мен Ресей студенттер көші-қон үшін ең танымал елдер болып табылады. Одан кейін Чехия, Польша және Түркия. АКШ, Батыс Еуропа, Жапония, Оңтүстік Корея және Сингапур үшін қол жетімді емес. Бұл жерде кейбір студенттердің қысқа мерзімді ұтқырлық мүмкіндіктерін жай ғана пайдаланатынын атап өткен жөн. Соның арқасында жастар 3 айдан 12 айға дейін шетелде единица кредиттерді мойындау арқылы білім ала алады. Қазақстан 2010 жылы қосылған болондық жоғары білім беру жүйесі бұл тәжірибеге мүмкіндік береді және ынталандырады. Оның үстіне болашақ академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша азаматтарды шетелдің жоғары оқу орындарына мемлекет өзі жібереді. Олардың оқуы бюджеттен қаржыландырылады. Жастардың ауқымды көші-қон проблемасы көп жылдар бойы талқыланып келеді. Бұл тақырып пандемияға дейін және одан кейін шиеленісе түсті. Шетелдік университеттердің студенттерін отанына қайтару мәселесі көтерілді. Бірақ медициналық жоғары оқу орындарының студенттері мен практикалық дәрігерлер керісінше көшуді ойлады. Білім беру қызметтерінің импорты және жоғары білім алу үшін шетел университеттеріне сапарлар артып келеді. Бүгінде студенттеріміздің 14% шетелде білім алуда. Бұл өте жоғары көрсеткіш. ЕАДО елдерінде бұл көрсеткіш 1%-дан 8%-ға дейін жетеді деп, 2020 жылы ашуланған мәжіліс депутаты Айқын Қоңыров білім беруді дамыту бағдарламасына көбірек көңіл бөлуді ұсынды. Экс-ақпарат министрі және президент әкімшілігі басшысының қазіргі орынбасары Айда Балаева сәл оңдырақ ұстанымда болды. Шенеуніктің айтуынша, студенттердің шетелге оқуға, жұмыс істеуге кетуі балалардың бойында мақсат сезімін оятып, өз мүмкіндіктерін жүзеге асыруға деген ұмтылысты қалыптастыратын қазақстандық мұғалімдердің әлеуетін көрсетеді. Халықтың жаппай кетуі туралы айту мүмкін емес. Егер статистикаға жүгінетін болсақ, жалпы алғанда пайыздың 10-2% ғана 100% қалдырады. Бұл жарамды дәліз. Студенттердің көші-қонының себептерін қарастыратын болсақ, олар шетелге жұмысқа шақырылады. Біреу әлемнің жетекші университеттерінде грант алады, біреу тәжірибеден өтіп, тәжірибеден өтеді. Тағы бір мәселе, бұл жастар мен азаматтар елге оралып, еліміздің дамуына үлес қосуға дайын, деді Балаева. Білім министрлігінің өзі студенттердің шетелге кетуі бірнеше себептерге байланысты деп жауап берді. Бұл жоғары сапалы білім алу, еуропалық және американдық дипломның үлкен құндылығы, қосымша мансаптық перспективалардың болуы, бір немесе бірнеше шет тілін үйрену мүмкіндігі, мәдениетаралық қарым-қатынас мүмкіндігі, саяхаттау және әлемді зерттеу мүмкіндігі. Жыл сайын білікті мамандардың көші-қоны артып келеді және қазір көптеген мемлекеттердің болашағына үлкен қауіп ретінде қабылдануда. Екінші жағынан кәсіби көші-қонды жақтаушылар мидың ағылуы терминінің орнына басқа бейтарап атауларды пайдаланады. Мысалы, ми алмасу немесе мидың қозғалғыштығы және бұл процестің тек кемшіліктері ғана емес, сонымен қатар жақсы жақтары да бар екенін атап өтеді. Қазақстандықтардың өздері әртүрлі себептермен, соның ішінде экономикалық тұрақтылық,
Мансаптык перспектива, орта тап болуу мүмкүндүгү, жаксы экология жана ишке коопсуздук сезими сыяктуу шетелде калгысы келетинин мәлимдейди. Казакстанда алардын айтуунча акылды жана дарында адамдарды байланышсыз, агашыксыз жана жемкорлуксуз жумушка туруу кыйын. Астаналык Анара мектеп бүтүргөн соң бирден Гумилев атындагы Евразия улуттук университетине кужат тапшырды. Ол армандагандай халкаралык катнаштар факультетинде, бирок университетте окуудун алгашкы күндөрү кыздын көңүлүн калдырды. Казакстандык жогору окуу орундарынын көпчүлүгүндө окуу жоспарынын жартысы тек сиздин убактыңызда алатын пандер эч кимге кажет эмес. Биринчи курс студенттери агылшын тилин жетилдирүү үчүн акылы курстарга барса, университет бизге Евразияшылдык, философия немесе дене шынықтыру сабақтарын жүктейді. Айтпақшы, маңызды пәндерді сауатты емес адамдар оқыды. Кафедраларда аз да болса тәжірибесі бар профессорлар жеткіліксіз болды. Жағдайымыз түзелет деп бір курсқа бардым. Бірақ онымен қатар ол еуропалық Erasmus бағдарламасын оқып, ағылшын тілін жетілдіріп, кейін IELTS тапсырды. Сірә сол кезде университеттен құжаттарымды алып, тезірек кеткім келген шығар. Мен қайда екенін білмедім, дейді студент. Соңғы таңдауда қызға таң қаларлықтай оның Азия мәдениетіне және кей-попқа деген құштарлығы көмектесті. Анара оңтүстік Кореяға баруды бұрыннан армандағанын, бірақ бір күні сол елде тұрып оқимын деп ойламағанын айтады. Мен Тегу қаласындағы Тегу университетінде оқуға грант ұтып алдым. Ол әуе билеті, сақтандыру сияқты барлық шығындарды жабады. Тіпті ай сайын стипендия да аламын. Әрине, бақытта шек жоқ еді, бірақ ол үшін қатты дайындалып, тіл үйреніп, алдыңғы оқу орнын бітіруім керек болды. Бұл да өте қиын екен деп еске алады Анара. Қыз Кореядағы өмірді ұнататынын айтады. Қазақстаннан әлдеқайда қымбат, бірақ уақыт өте келе өзіңізді тәртіпке келтіруге тура келеді. Бірақ ең бастысы, студент университетте алған біліміне толығымен қанағаттанса. Оқуын бітіріп, Қазақстанға қайтып оралу ойы жоқ. Бұл жерде мен елімізде жылдар бойы қол жеткізуге тиіс жоғары жалақыны ғана емес, болашаққа деген сенімділікті, тұрақтылық пен бейбітшілікті аламын. Оның ішінде тұрақты валюта бағамы, дамыған жеке бизнес секторы, үлкен нарық, көптеген компаниялар, көптеген мүмкіндіктер. Мен өз біліміме сенімдімін және менің дипломымнан дәйек сөз алынады. Кореяда бітірушілер арасында бәсекелестік өте көп болса да, мен осында жұмысқа тұруға тырысамын. Қазақстанда келешегі жоқ деп түйіндейді қазақ әйелі. Алматы қаласының тұрғыны Алина Қонақжай Нидерландыға 4 жыл бұрын аттанған. Бұған дейін ол қазұу-дың заңгер мамандығы бойынша бакалавр дәрежесін алған. Содан кейін мен шетелде магистр дәрежесін алуды мақсат етіп қойдым. Ең айқын нұсқа болашақ бағдарламасы болды, бірақ мен одан өткен жоқпын. Сондықтан шетелдік студенттерге жеңілдік жасауға дайын университеттердің нұсқаларын зерттей бастадым. Амстердамды таңдау оқу ақысына 50%-дық жеңілдікке байланысты төмендеді. Жалпы мен әрқашан Еуропада өмір сүргім келді, дейді Алина. Студент 2 жыл коммерциялық құқықты оқыды. Оның айтуынша, университетті бітіру мерзімі жақындаған сайын Қазақстанға оралғысы келмейтін. Біріншіден, мен алдағы 10-20 жыл бойы өзімнің ұзақ мерзімді перспективаларды көрмедім. Мамандығыммен және жақсы жұмыс жағдайымен қай жерден жұмысқа тұрсам болады? Әттең ағашқысыз, жемқорлықсыз, тіпті шетелдік университеттердің түлектері мұндай қызметке ешқашан қабылданбайды. Біздікі туралы не айтуға болады? Менің Қазақстанға оралғым келетін бір ғана себеп бар. Бұл өте қызықты жұмыс және жақсы жағдай. Бірақ әзірге мұндай ұсыныстар түскен жоқ. Бірақ мұнда, Амстердамда мен өзімді өте жайлы сезінемін. Мен өзімді қорғалған, талантты, қажет сезінемін. Қазақстанда тіпті бейтаныс адамдарға да адам екеніңді, құқығым бар екенін дәлелдеу керек. Ал шетелде жақсы көрінудің немесе қоғам мені қалайтындай болудың қажеті жоқ. Қашан үйленетініңді немесе неге әлі балаң жоқ деп сұрамай. Жеке шекаралар мен адам құқықтарын құрметтеу бұл жерде тұруды қалайтын ең маңызды фактор деп мойындайды Алина. Сонымен қатар Алина Еуропаны табиғатқа ұқыпты қатынасы және Қазақстанда төменгі тап болып қалу мүмкіндігінен аулақ болу мүмкіндігімен қызықтырады. Амстердамда мен краннан ішемін, елестете аласыз ба? Айнала табиғатқа үстемдік етпейтін, бірақ органикалық түрде салынған таза ормандар мен қалалар, мемлекет қорғайтын көптеген мәдени құндылықтар және туризмнің жоғары деңгейі бар. Сондықтан мәдениеттерді араластырудың бірегей қоспасы бар. Мұнда қалуымның тағы бір себебі орта тап болу мүмкіндігі. Ол осында және бұл таң қалдырады. Абыройлы өмір сүру үшін миллиондаған ақша табудың қажеті жоқ. Соңғы, бірақ кем дегенде зейнеткерлікке шығу. Еуропада 60-65 жас аралығындағы адамдар тыныш саяхаттайды, демалады. Бұл көптеген қазақстандық зейнеткерлердің қолы жетпейді.
қазіргі жалақыммен болашаққа деген сенім зор. Қанша қазақстандық осымен мақтана алады, дейді қыз мұңайып.